Абылай хан резиденциясы музей кешенінде жиналған жастар БЕС гимназиясының оқушылары, ұл-қыздар мекеме қызметкерінің айтқанын ұйып тыңдауда. Көтерілген тақырып саяси қуғын-сүргін құрбандарын ақтау. У нас в стране, в республике Казахстан, принято называть днем жертв политических репрессий. Өскелең ұрпақ тарихты білу керек. Өткенімізді жаңғырту үшін арнайы комиссия құрылғаны мәлім. Топ саяси қуғын-сүргін құрбандарын ақтаумен айналысуда. Президентіміз Қасым-Жомарт Тоқаевтың жарлығымен мемлекеттік комиссия құрылған қуғын-сүргіндерді ақтау жөнінде. Сол жөнінде біздің өңірде де сол комиссия жұмыс істеді. Сол комиссияның мүшесі болып біз де жұмыс істейміз. Біздің енді мәлімет бойынша 5 миллиондай адам қуғын-сүргінге ұшыраған. 20-шы ғасырдың 20-шы жылдары басталған қасіретті Людмила Гривенная 20 жылдан бері зерттеп келеді. Нақтырақ айтсақ, арнайы комиссия мүшесі ел аумағында болған наразылық қозғалыстарға қатысушылар туралы мәліметтерді жинаумен айналысуда. Өкінішке қарай кейінгі толқынның басым бөлігі қуғын сүргінге ұшыраған жақындары жайлы көп дерек білмейді. Сейчас мы выдвигаем, в общем-то, предложение в мәжіліс. Қазір біз мәжіліске халықтық наразылықтарға, көтерілістерге қатысқан адамдарды айыпсыздар қатарына қосу туралы ұсыныс жасап жатырмыз. Олар көптеген санаттар бойынша жосықсыз айыпталды. Өңірдегі ескерткіштерді зерттеп көрдім. Олардың саны 80-ге жуықтайды. Барлығы да коммунистерге, кеңес жұмысшыларына, көтерілісті басқандарға арналады. Ал большевиктердің күш саясатына қарсы шыққан шаруаларға арналған бірде-бір ресми ескерткіш кездескен жоқ. Жалпы қуғын-сүргінге ұшырағандар 5 миллионға жуықтаса, оның 25 мыңы зиялы қауым өкілі екен. Айта кетейік, өткен жылы елімізде советтің салқынын сезінген жандарды толғақтау жөнінде 33 томдық кітап жарық көрді. Алдияр Айтбаев, Азамат Баймұқан, МТРК.